Ауыл күніне почти дайынбыз енді. Иә. Мектеп директорына айтылған, ол балаларды дайындап жатыр. Нартайға айттым, қолынан келгенін жасайды енді. Бір көп болмаса да, бір екіншісін алып келеді ғой. Сіз жазыңыз, жазыңыз. Иә. Менде бір ұсыныс бар еді. Қандай? Біреу-біреуге үйлену туралы ұсыныс жасаса қалай болады? Бұл қазір хит. Ол енді қалада хит шығар. Ауылда қалай болар екен? Нормалды болады. Бәрібір де үйленетін адамдар ғой. Мен Қылышпен ақылдасып көрейін онда. Иә, міндетті түрде Қылышпен ақылдасу керек. Иә, ақылдасам ғой. Нұрсұлтаннан келетін уақытсы болды. Оқу аяқталып қалды. Енді сонымен бәрі не жазды? Іштеңе ұмытылған жоқ қой, ә? Бір қазан палау береміз, бауырсақ береміз, сосын ана Даниярдан бір не қымыз алайық, Тарантайға ауылға. Маржан, дүкеннің атын ауыстыру керек бізге. Иә, сенің дүкенің ғой. Маржан деп қойғым келіп тұр дүкеннің атын. Қоймайсың. Неге? Ағаларың көрсе дұрыс түсінбей қалады. Енді үйленеміз ғой енді. Может, сен бірінші менен сұрайсың? Ә, енді түбі үйленетін шығармыз енді екеміз. Айсара дейін ешін. Ойбай, Айсараның не қатысы бар бұл жерде? Дүкен менікі, өзім білем қалай қойсам да. Жоқ, бәрі бір сұрау ол кісіден. Маржан, екеуміздің махаббатымыздың бір әдемі белгісі болсын, осы дүкеннің атын Маржан деп қоямын мен, по-любому қоямын. Арыстан, дәл сол күні ағаларыңнан таяқ жеп қалып жүрме, иә? Онда ағаларыңмен таныстыр. Ұнамайды маған ондай. Неге? Үйленгенде танысасың. Ой алла әкем, тура осы жерің Айсара бар ғой сенің ше? Иә. Бая қағидамен жүріп қалғанда үйленгеннен кейін деген сияқты. Сен негізі Айсараға ұнайсың. Ол саған одобрение деген печат қойып береді, білесің ба? Сосын үйге барған кезде, танысып жатқан кезде Айсара бірдеңе бірдеңе деп сөйлеуі мүмкін, сөз қайтармай ақ қой. Ол сөз қайтарған сайын оталады ол. Жарай ма? Уайымдама. Маржан деп қоямын. Күшті емес пе? Маржан маркет. Әдемі естіледі ол. Не? Істіме өзім үш. Күшті ғой, Маржан маркет. Так. Әдемі естіледі негіз. Жадыра, Самат қайда? А, мұнда келсіндер. Не болды? Қазір. Самат, ауыл күніне арнап біз концерт ұйымдастырып жатырмыз. Сен сол жерде ана қызыңа ұсыныс жаса. Мә, жақсы болды. Өзімде не істесем болар еді деп жүр едім. Келістік пе? Жасайын. Апырма, Айсара пысығай. Айсараның бұған ешқандай қатысы жоқ. Енді сол емес пе концерттерімді ұйымдастырып жатқан? Жоқ, оны хатшы қыз айтты оны. Қойшы, хатшы қызға соның бәрін әдемілеп Айсара айтып қойған шығар, ол қайдан біледі әйтпесе. Жоқ, рас айтамын, бұл аяғы шыққан нәрсе. Қазір жастардың арасында мода екен ғой, адамдар жиналған кезде бір біріне ұсыныс жасау. Бопты, бопты. Бір күні бүкіл ауыл болып Айсараның айтқанын істеп жүресіңдер әлі. Тамағың дайын ба? Мен жұмысқа кетуім керек. Енді мен сол үшін отырған жоқпын ба осы үйде? Тамақ дайындау үшін. Дайын. Не тамақ? От ше, не тамақ болса да ішесің ғой, қарның аш болса. Қолдарын жуып келіңдер. Жылы тимей. Білмеймін. Жаңа ұсыныс не істейтін ол? Былай істейсің. Босаңдар ше! Шықсын. Сіз маған сенді. Сосын менің бір әдетім бар ғой. Адамның іш бауырына кіріп кететін. Жарайды деді, енді сонымен. Осы ауылда бұрын соңды болмаған шикарный концерт болады. Қойшы. Иә. Енді сахнаны өзім елестетемін, енді қалай екенін білмеймін, енді ол жағын көреміз. Сосын бір керемет әнші келеді. Кім келеді? Мысалы айтшы өзің. Білмеймін енді. Мүмкін Ернар Айдар. Әй, жоқ, не қылайын деп едім. Нұрболат Абдуллин келеді. Ой. Анау красавчик па? Ұнай ма саған? Ну, енді бір тәтті әдемілігі бар. Ну, харизмасы дей ма? Иә, ерекше енді. Әй, қалай шақырдым айтайын ба?
дайректке жаздым. Шын ба? Представляешь, дайректті оқыды. Сон шама оқырмандарының арасынан менің хатымды оқыды. Мә, таң қалып тұрмын. Таң қалып тұрсың, е? Иә. Жазып едім, келем деді. Ауылды көтеруіміз керек. Ауылдың көрермендерінің көңіл күйі бізге маңызды деді. Вот, қандай әнші. Иә. Негізінде Нұрболат жақсы әнші. Сахнада өзінің ұстауы, е? Құдайым бере саған, Құдай берген қалайсың? Әй, жаным әшей, молодец. Біз сол тегі саманбыз, үйдеміз. Әй, Құдай берген, анау апамның туған күн келе жатыр. Соған тойлатсақ па деп атырмыз. Сен қалай, келе аласың ба? Өй, жақсы болды ғой. Жақсы, байқап жүріңдер. Жеңеме сәлем айт. Давай, давай. Өзім келем дейді. Болды. Молодецсің, келетіні болған, жақсы болды. Кімге звондайсың аға? Айшаға? Хабарласам. Сосын асылымға хабарласам. Жақсылап тұрып, енді списікті қараймын ғой. Ұмыт кетпей, ұят болып жүрмесін. Апам қуанып қалсын бір жағынан. Иә, иә. Одан кейін бар ғой, жақсылап дайындалуымыз керек. Ой. Ой, жеңеше, қалайсың? Сәлем бердік. Бақытты болыңдар. Не істеп тұрсыңдар? Апам туған күніне дайындалып жатырмыз, олап шолап сол. Сол. Не істейін деп жатсыңдар енді? Не істегенде сол ақылдасу керек. Не, хабарласып қойдым адамдарға. Тағы да звондаймын. Құдай берген келетін болды ең қойшы. Иә. Дұрыс, дұрыс. Асылымға хабарласам, Айшаға. Қайда қамшы? Келеді. Сабақ бітеді екен. Да? Келеді. Бұл вообще жақсы болды, апам бір мәз боп қалатын болды. Иә, иә. Сол енді ұйымдастырайық та, не істейміз? Сюрприз жасаймыз ба? Шығар үрлейміз? Тортын 12-ден құттықтаймыз ба? Не істейміз? Білмеймін енді, мен өзім не да сюрприз болып жүрмін. Мынаны концертті ұйымдастырып жатырмын ғой. Соған иә, ауылдың ші. Иә. Әншісі бар, күйшісі бар. Ой, оңай емес екен балқия. Оңай емес екен. Сонымен енді нақты келетін әнші енді. Кімдер келеді енді? Сол Нұрболат Абдуллин болып тұр ғой. Ой, жақсы болды. Тұра тұр, кәдімгі Нұрболат Абдуллин? Иә, Нұрболат. Ана бой ұзын, бой. Күшті киініп жүретін ба? Иә. Мә, мен оған ғашықпын ғой. Қойшы. Иә. Қалай? Кәдімгідей ғашықпын. Ол кім тағы? Әнші. Өте атақты әнші. Сонда қалай ғашықсың? Қышынбай тұра тұршы, не болды? Құмаш. Не дейді? Кім қышынып тұр? Кім қуып тұр? Немене сонда мен өнер адамына ғашық бола алмаймын ба, Мәдөш? Сен ғашық болады екесің басқа ұлтқа. Ал мен ғашық бола алмаймын, иә? Қазақтың өнер адамына. Не болды? Іштеңе не болады енді? Көрейік енді қандай. Точно келеді ғой. Точно келеді. Барамын. Вот барамын. Бірінші қатарға отырамын, әдемі көйлегімді киемін. Боянып барамын еще. Келіңдер концертке, сен де дұрыс кел. Бояғыңды шығарып жібермесін. Шығармайды. Жақсы, Айсара. Ауру болып қалған ба, не болған маған? Апам қайда? Түріне қарама, қызғанып қояды ғой. Қызғансың немене? Үйде апам. Қызғанбағанда не істейді енді? Еркек өзі не істейді? Иә. Соны ойлайды. Кеттім мен, кіріп шығайын. Жарайды, мен шай дайындай беремін. Дайындай бер, аға. Ой, апа, олардың да шамалары келеді. Лауазымды отбасы ғой, ағасы әкім, әкелетінің бәрін олар да келеді. Бірақ мынау әдемі екен, иә? Қылышбек келсін. Бәріміз отырамыз да ақылдасамыз. Ақылдасамыз, иә. Балаңыз келсе, мына көрпелер де күшті екен. Көрпелердің бәрін дұрыстап анда жинап қой. Ана целлофан сатып алыңдар. Бантығын да алыңдар. Әйбаттап тұрып, түйіп, әдемі қылып апармаймыз ба? Апа, сосын тоғыздық деген болады дейді. Болады, болады, болады. Қоржын бәрін дайындадық мен. Қайда? Жадыра? Мәлік. Мен ойландым. Ауыл күніне ән айтатын болдым. Сен ән? Не бопты? Дауысымыз бар. Баяда саған тұрмысқа шықпай тұрған кезде тойларда ән айтатын тұғым. Жадыра, сен өзің не айтып тұрғанын естіп тұрсың ғой? Ұят емес пе? Ел не дейді? Әкім өзінің әйелін концертке шығарып қойып дейді ғой. Қос бағдарламаңа. Жатыр. Қос дейм. Нора. Нора емес, Нұргүл.
Мына, Нұргүл. Иә. Концерттік бағдарламаға жадыраны қосып қой, ән айтады. Айсара тәтеге айтайын ба? Оның не қатысы бар? Енді ол... Қосып қойшы, қосып қой болды. Жарай ма тізімге? Ән айтады деп жазып қой. Жарайды. Болды ма? Болды. Мен барып дайындалайын. Мынау связкаларымды реттейін. Нұргүл Нұра! Осы мені ауылымнан Света. Ау! Мындай екенсің ғой. Не болды? Жас шыбайлар, қалдарың қалай? Жақсымын. Өзің қалайсың? Шүкір, жүргеніміз ғой сол. Нау тойдан кейін жағдайларыңды біліп қайтайын дегенім ғой. Шүкіріміз. Света, қалай анау? Қызыл орамалды мұжғыладық болма. Ой, мұжғыладық қой. Мұжғыладық. Мына гүлдерің. Жерікпін. Ой. Мынау жақсы жаңалық қой. Жолбарыстың жүрегіне жерікпін. Тұқымың өскір не дейді көтек? Әй, анау Жұмабек қайдан табады саған жолбарыстың жүрегін? Әзіл ғой, әзіл. Қартайыпсың, қажынды да түсінбейсің. Әзіл деймін. Сейдесеш, қартайғаным рас, рас. Ой, бұл көз көрмейді қазір, құлақ естімейді. Бұрын бұдай емеспін, шаршап қалам. Белімді ауырады. Шай қойайын. Жүр, екім шай. Шейк, сенің қолыңнан шай үші ол бір ғанибет қояйын алайын. Жүр. Күйеуің қайда кетті? Жұмыста, қазір. Келіп қалатын шығар. Әбетке кеп тұра ма? Әбетке де келеді. Енді үйленген адам бұл келеді енді. Айын алайын, бақты болыңдар. Шүкіріміз. Я алыңдар жеңдер, тәтті жасай мен осындай тамақты жеңдер. Өте күшті болды. Әке салып беренші саған. Ялма, оның үстіне біз енді туыс боламыз. Жақында құдаға түсіп барамыз саған. Иә, ертерек барайықшы, уақыт созбай. Барамыз ғой, арыстан асықпасаш. Маржан, сен не ма? Мамаң папаң айттың ба, былай шет жағасын? Иә, мамаға шет жағасын айтқам. Ол кісі жөн жоралғысымен барлығымен құдан түсіп келсін деді. Сөйтіп айтты ма? Енді барамыз ғой, қолымыздан келген жасаймыз. Бірақ өзімнің ойымда осыны қоржын, просто жатқан мата, орамал дегендер не үшін керек? Соны бір-біріне тарқатады, анау алып кетеді, анау алып кетеді. Оның үстіне сенің жағдайың оған қарап отырған жоқ. Өзіңнің жаңағы дүкенің бар. Енді бес ағам ренжейді демесең енді. Ағаларың ренжімей ма? Түсінеді деп ойлаймын. Айсара, мен мамамен сөйлесіп қойдым. Мама айтты, бәрін алып барамыз деді. Байымдама. Сосын келесі апта барып сырғалайық саған, ә? Бриллиант десең, бриллиант алып беремін саған. Шүкір ғой, қазір бар ғой бәрі. Жесейсің, Айсара, алсайшы. Нема, сар алтын ала бермедің ба, Маржан? Негізі алтын таққанда жақсы ғой. Просто бриллианттың грамы үлкенде қазір қымбат. Күннен күнге қымбатшылық болып жатыр ғой. Сол себептен кішкене экономдап, үй аласыңдар, астарыңа көлік аласыңдар, одан кейін жаңағы мамам папамды көшіріп келесің. Еш ойымдама, Айсара. Бар ғой қазір жетіп жатыр.
Şükür tabıstar kubiyi vardır. Alamız, üydü de alamız, ya. Bern alamız, maşından da alamız. Diye. Al. Buyur, sağ ol. Ce, maşan. Al, jaksı yendi. Arstan bar gezdeyin, kelip durasın. Ye. Şu. Arstan'ın cizesinin üydemeyi, uzun kelip durasın yendi. Kuz üyden kırışık ba, mene. Buyur, rahmet. Rahmet. Sağanda rahmet. Sağ olunuz, köp-köp rahmet. Ой, нормально? Нормально, сияқты. Жоқ, ей, нормально. Ой, саламатсыз ба? Саламатсыңдар, айналайындар. Қалайсыңдар? Эй, Жука, не болды? Қалайсың? Айсара. Күшті жаңалығым бар саған. Қандай жаңалық? Отырсай. Әй, әкім ауысты ма? Жоқ, ол әлі белгілі болған жоқ. Ол емес. Енді қандай жаңалық? Мен ше? Концертте ән айтатын болдым. Сен ба? Иә. Сен қалай ән айтасың? Сен самоучкасың ба? Жука! Сен әкімнің әйелісің, жынды! Қасқайып отырмайсың ба алдыңғы рядта? Салмағың бар бол. Ана кімет келетін әншінің аты? Нұрболат Абдуллиннің әніне билеп, теңселіп, билегенде де шошаңдамай, просто теңселіп отырмайсың ба? Ше, осы саған ақыл айтам деп, мен де шаршадым. Нең бар ән айтып? Қойш, Айсара. Апа демі даусым бар. Ой. Онсыз не бар ғой, мен шаршадым. Мәліктің көлеңкесінде жүріп шаршадым. Мен де өзімді көрсетейін да бір, дәлелдейін қандай екенімді. Айсарандай, Айсара мұндай дегенді үйде естіп. Кім Айсара мұндай дейді? Құй берші. Жука, сен уайымдама. Оның әкім болғаны сенің арқаңда. Сенің ықпалың көп. Түсіндің бе? Сен оны қолдадың. Сен өзіңді оның жолында құрбан еттің. Вот. А? Да. Так что неге уайымдайсың сен? Жүр. Неменеге сумкаңды құшақтап былай келесің, былай келесің маған? Жүрмейсің бе мына ауылда? Негізі дұрыс е. Не қыласың? Әкімнің әйелісің сен ең бастысы. Ол Айсара дей ма, Күлсара дей ма, не дейді? Айта берсін, ең бастысы сен әйелісің. Ән айтпай ақ қой. Түсіндің ба? Ән айту үшін көйлек керек, со тұрасың ба, курица болып со жерде? Аха, жақсы. Жарайды, түсіндім. Айсара, қандайсың, е? Дәжі әкімнің әйелі қызғаным жатыр. Дәжі әкім мен сөз қылады. Ну той, Айсара. Мәдөш, жұмыстары не болды? Не болды сол, ертең әкімге кіремін, жерді беретін болса құдаласы. Құрылыс жұмыстарын бастап береміз. Тезірек басташа. Екеуміз де жұмыс істемейміз. Қиын болып кетті. Хош, сабыр төбі сары алтын. Көресің, әлі ақпайып кетеміз. Кімнің әйелі әйтеуір мәкеңнің әйелі боласың ғой. Уайымдамасайшы. Құдайға шүкір. Қазір де сондаймыз ғой. Шоным сол. Любимый сушкам менің. Сөйтіп айтпашы. Құртыным менің. Не ғой? Арқан массаж жасап жүрсің кішкана. Туй осы. Туй демеш, кеше ғана жасадым осы ғой. Не істейсің енді? Кім батқан жоқ әлі. Тіке шаршап тұрмын. Болма? Чуть-чуть төмен. Дұрыстап жасасайшы, от души махаббатпен жасасайшы. Осыған жасағанда аузыңның суын ағы жүріп тұрып жасаймын. Кетші. Ту, өші, неге ұйта бересің? Ақтамаш, давай. Ух, шатмай. Ой, құрғырай. Ой, айналайын көкітайым, асқартай, ой жаным, сен келіп қойғансың ба? Ой, айналдым қарағым, балам ол қашан келдің? Қай саба? Шүкір, шүкір, қашан келдің, а? Асқар, асылым қайды?
Aslı men kelmeydi apa. Ne deydi? Kelmegeni qalay balam? Мен бурай сөйлесем. Кушчу. Ай ба. Ал байыс қасына қыз сияқты. Не істер? Асылым. Бұған не болды? Алло? Я Асылым тыңдап тұрмын. Асқар? Сенің қасында емес па ол Асқар? Kaşan gitti. Şimdi kürük kelse yendi gelgen şar. Aha. Kazır, ya kazır, kabırlasam. Jaksı. Ne dedi? Asqar jok dedi. Kolay jok, kalağa gitti, asılın mı? Tuf, Kuday, ne bap kaldı ki? Jürş, zep gelgen şar, kürük gelgen şar. Of, Allah'a. Ән біздің әлеміміз. Сахна біздің киелі мекен. Өнер бізді қанаттандырады. Халық бізді шабыттандырады. Сахнада өнер көрсеткенше асық. Мейрамбек Беспаев! Жанды дауысқа не жетсін? Арнайы жазылған әндер. Хабар телеарнасы. Осы күздің басты музыкалық жобасы. Кавер шоу. Әр сенбі сайын хабарда бол. Хабар арнасында кавер шоу. Не болды? А? Асқар. Балам. Апа. Апа? Отыр екен ғой мына жақта. Асқар? Асқар? Сені Асылым іздеп жатыр ғой. Что там, не болды? Ой, бұл. Болып қалды. Үндемей кеткеніне қарағанда мына бала бірдеңе бүлдірген ғой. Асқар? Ау. Қарағым. Қуып жетем. Не болып қалды екен, а? Апа, Асылым жағын сұрады, басқа ештеңе айтпады. А? Мен неге үндемей кеттім мынау? Мінекей. Рахмет. Дастарханды гүл қылып жүрсіз. А, ия, рахмет. Клара. Саған үлкен рахмет. Осылай кешкі асқа шақырғаныңа. А. Әйтпесе күнде отыратын едім, жалғыз басты болып, сопиып. Оның үстіне ас та батпайды. Ия, түсінемін. Сізге... Рахмет. Қашан құбылай өтеміз? Қашықта жүрге екеміз. Қойыңшы. Енді... сәл уақыт керек сияқты. Қашан келеді ол уақыт? Біз бір-бірімізді әлі жақсы танымаймыз ғой, Нартай. Клара, мен сені жақсы танимын ғой. Енді... кішкене күте тұру керек. Клара, сені қанша уақыт күту керек болса, мен сонша күтуге дайынмын. Рас айтамын. Рахмет. Күтесіз бе сонда? Күтемін әрине. Қарным ұшып кетті, Нартай. Тамақ сал. Кездесу үшін алып қояйықшы бірінші. Шай ішеміз бе? Ішеміз. Әкеңіз астына салып берейін. Мен... таптым аузы. Жүрегімнің емі өзіңсіз мүлде жаралы жан еді. Таптым ау сені, жүрегімнің емі, өзіңсіз мүлдем жаралы жан едім. Таптым.
Ұмыттым ау сені. Мә, Балқия, адамның мұйы кебетін ыстықта есіктің алдың құласытпай су сеппейсіндер ма? Амансыз ба, қалайсыз, абысынтай. Қалайсың. Жақсы. Бақытты бол. Не болып отырсыңдар? Не болып отырмыз? Асыл мен Асқарға не болды? Білмеймін енді. Асылдан сұрасам, Асқардан сұра дейді. Асқардан сұрасам, үндемейді. Біздің Асылымды алайлай болып, оқуына кетті. Қаласында тұрып жатыр, күйеу артынан барды. Қоя қою керек қой кішкене. Отбасын ойлап. Не жетпейді соғызға? Енді абысында бірдеңе айтатындай точно білмейміз ғой не болғанын. Қайдам, білмейміз. Бәрлік кінәні мен Асылымнан көріп, апама да обал болды, соларды уайымдап. Қашан семья болады, семья болады деп. Апам қайда? А, апам үйде. Асыпырышты ауыстырмайсың ба? Ешкінің бес талса қалқы сөтпе. Асқанты, ана тесікті де жамай сал. Байқаш, араша қалмасын. Неме тесікті есіп бөткен мұна жақтың бәрі? Енді ескірген ма? Сонымен не дейді Асылым? Сіз мен түсінесіз ба? Сен түсінбегенде кім түсінен? Менде де намыс бар, дұрыс ба? Менде де еркектік намыс бар. Бізді өлтіретін намыс қой енді. Сонымен? Асылым оқу біткен соң банкетке барам деді. Мен айттым, бармайсың дедім. Сөйтсе, мен тыңдамай телефон өшіріп кетіп қалған ғой. Ош. Е, сосын артынан бардым менде. Барсам, біреуімен билеп жүр. Барында жанында тұрған екеуін сылқ-сылқ еткізіп құлап тұстағасың ғой. Қой. Е? Сонда не, светті өшіріп тұста вальс билеп жүр ма? Ой, жоға. Кәні құрық болып билеп жүр ғой барлығы. Намысыма тиіп кетті ана жігіттерді көргенде. Ема. Құлап тұстағасың ғой. Дұрыс депсің. Содан? Сосын полиция келді ана жерге. Ана жігіттердің кішкене понятасы бар екен. Ешқайсысы арыз жазған жоқ. Сол Асылым ренжіп маған ана жерде. Кетіп қалды. Дұрыс болмаған екен. Енді артынан қуып жете алмадым ғой. Қуып жеткенде звондасам телефон өшіп тұр ғой бәрібір. Қатынның осы қалаға барса өзі кішкене крышасы тайып кететіндер бар енді. Құтырып кетеді екен. Оған мән бермеу керек. Әнен осыдан кейін тосыласың. Ауылдастау керек екен ғой былай. Соны түсіндім менші. Қалаға жібермеу керек екен ғой. Апа, ешқайсыңыз бармаңыздар артынан. Келсін өзі. Күйеуі ұрмаса, соқпаса, не әдет ол кете беру деген. Кезінде осы Қылыш көк ала қойдай қанда үндемедік қой, жүрдік қой. Не болды Балқия? А, жоқ. Де ондай қылып сабаған жоқ қой. Сіз көзіңіз көгерді қой. Болды. Жау шақырмаңдар. Бірінші не болған білейік. Енді Асқар үндемей отыр ғой. Білейік десек. Айтпады демеңіз, Асылым кінәлі осының бәріне. Білем ғой. Асылымның ақыл бар. Көп сөйлемей, одан да өз өмірлеріңді ойландыр. Айтсақ та шақырмаңыз. Енді не істемекшісің? Еш нәрсе. Ажырасам болды. Қой, ажырасқан несі? Мен Асқарбай. Ажыраса сал оңай ғой енді. Ана бұл, абамды ойлаш. Қылшы екеміз көрсетпегеніміз жоқ. Сен хотя бы семен сақтық баш, Асқарбай. Асылым, жақсы қыз ғой. Немен оны мақтап тұрсыз? Мен жақтаудың орнына. Балқия сөйтіп тұрсыз, сіз не істейсіз, алайдыңыз? Немене оған сөйлеп тұрсыз? Асқар, жаныма шейін. Тыңдашы мен. Енді оқуын бітірді, енді тойламағанда не істейді енді? Тоймайтын нәрсе үшін ұрса саласың ба? Ажыраса салу деген ол. Айтар ма, соңғы нәрсе ол. Қазірден бастап сенен сақтап қалуға тырыс. Жоқ, соны білсем, неге маған айтпай бар билейді енді? Телефон өшіріп тастаған үші. Қалай өзіңіз ойлаңызшы, қалай нервің ауырмайды енді ондай нәрсеге? Ондай қатындарда болып тұрады. Барды еркек басымен барды сөйлесе сал. Бармайым көке, бармайым дедім ба, бармайым өзі келсін.
Kemiydi ol. Bilmem o men kızlardı. Tırsıp jüre beret. Oy apa, oyumdamaŋsı bär jaqsı bolat. Oybek kılış sandap jatır. Kılış. Selam et bizde. Alo? Kalaysın? Jaqsı, jaqsı. Kaşan? Oy! Ertең ба? Ойбай, не болды? Қойшы. Қанша күн жүреді? Ей, не болды? Күтем, күтем қылыш. Күтем, аға. Я, аман есен жетіп ал, жетіп ал. Жақсы, жақсы. Қайда жетіп ал, не болды? Апа қылыш келеді ертең. Ой, жарығым. Қылыш келеді ертең. Тура бала. Балаша қуандым ба? А, жан, жан даусыңыз шықты ғой торабысында, а? Көзіңіз жарқырап кетті. Енді әрине. Бір жесір әйел құсап бір түрлі екен. Қой, тір баламды көміп не болып сақ? Кетші. Енді апа шынымен бір түрлі екен негіз күйеусіз жүр. Е, солайсыз. Сағындым. Сағындым. Любовь, морковь деп кейде. Бізде сағындық қайнағамызды. Кейде неше түрлі сөз сөйлеймін сол бақысқа. Қадырын біліп жатқан шығар. Иә, ертең келеді енді күштілеп дайындалмасам етімді асып бауырсағымды пісіріп. Айналайын, дайындалайын. Бәке, рұқсат па? О, сәкесі, кел, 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 кел. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Кел, отыр, түрлет. Жақсы ма жағдайларыңыз? Жақсы, ақырында. Чай, кофе? Жоқ, іштен керек емес. Ауыл күнін өткізейін деп жатыр екенсіздер ғой. Үндемей өздеріңіз. Бүкіл аудан шулап жатыр. Енді бұл аяқ асты болған шара ғой негіз. Өткізіп алайық бірінші қалай болатын да білмейміз ғой. Сонан кейін қалай болғанын мен сіздерге айтып беремін. Сонан кейін сіздер де өткізесіздер. Жоқ, айтсаңыздар бірге өткізетін едік қой. Үндемей өздеріңіз өткізе бермей. Жарайды енді. Келесі жолы бір іс шара бастар кезде міндетті түрде хабарлап айтамын сіздерге. Жарай ма? Жарайды. Уақытың бар ма қазір? Иә, бар. Жүр онда үйге барып жадыраң шай ішейік, түскі ас ішейік. Жүріңіз. Ол енді негізі мынау мен оны басында ойлағанмын ғой. Апа! Апа! Тайым ау, апа тайым қайда кетіп қалды? Мәдібек! Оу! Асқар! Апа жоқ! Апам жоқ? Қайда кетті? Жоқ, ешқай жерде. Звандасам да телефонын алмай тұр ғой. Айсараның үйінде емес пе? Білмеймін, хабарластым мен оған. Ана жақтарда жоқ па? Қора жақтарды көрдіңіз ба? Иә, бәрін көрдім. Қайда кетіп қалуы мүмкін а? Өлген шығар осы жақтар.